10-сы апай. Жоқ, 10-сы. 10-сы. Ел аумағында жүретін көші-қон. 3-ші, сыртқы көші-қон. 9-сы. Ералы. Адамдардың Жоқ, 3-ші, сыртқы көші-қон. 9-сы, елге басқа мемлекет азаматтарын көшіп келуі. Жоқ. Сыртқы көші-қон. Елге адамдардың көшіп келуі. 7-ші. Дұрыс айтады, Нұрсұлу. Халықаралық 4-ші, материктер мен аралдар арасындағы көші-қон. Яғни сыртқы деп өзі аты айтып тұр ғой. Материктен басқа материкке немесе бір елден басқа елге. 5-ші, 4-ші, иммиграция. 9. Елге басқа мемлекет. 9 кім айтты? Жәнерке. 9 яғни елге басқа мемлекеттердің азаматтарының көшіп келуі, иммиграция. Ал эммиграция. Көші-қон кезінде қайтып оралуы. Қаншасыншы болады? 7 болады, дұрыс. Так. Уақытша көші-қон. Демалға маусымдық жұмысқа және тағы да басқа барып қайтуға. Белгілі бір уақыт аралығындағы жүретін көші-қон. Маусымдық көші-қон. 8-ші кім айтты? 8-ші демалуға, маусымдық жұмысқа барып қайту. Келесісі депортация. Қайсысы болады? 5. Депортация 8-5 болады. Жеке адамдарды халықтарды еріксіз күшпен қоныстандыру. Келесісі реэмиграция немесе репатрация. Реэмиграция, я көшіп кеткендердің елге қайтып оралу. Маятниктік көші-қон деген. Жұмыс істейтін немесе оқитын орнына күнделікті барып қайтуын маятниктік көші-қон деген. Қабілеті бар адамдарды біз не дейді екенбіз? Еңбек ресурсы. Ал экономикалық белсенді халық дегеніміз өмір сүру үшін қажетті қаражатты таба алатын немесе табу мүмкіндігі бар халықтың бөлігі. Яғни оған жұмыс істейтіндер мен жұмыссыздарды неге жатқызады екенбіз? Экономикалық белсенді халыққа. Енді еңбек ресурсы мен экономикалық белсенді халықтың негізгі айырмашылығы бұл жерде. Еңбек ресурсына жаңағы жұмыс істеуге қабілеті бар адамдар дегеніміз, оның ішінде оқушылар да, студенттерді де жатқызуға болады. Оқушылар тек қана ата-анасының рұқсатымен. Солай ма? Ал енді экономикалық белсенді халық дегеніміз, ол жерде оқушы, студент кірмейді, нақты жұмыс істейтіндер мен жұмыссыздарды біз экономикалық белсенді халыққа жатқызады екенбіз. Ары қарай кеттік. Еңбек ресурстарының құрамы, яғни екіге бөлінеді екен. Сандық құрамы, сапалық құрамы. Сандық құрамы дегеніміз еңбекке жарамды халықтың жалпы саны. Яғни бұл сандық құрам бізде сандық мәліметтерді береді екен. Еңбек етуші халықтың жұмыс уақыты. Екінші сапалық құрамға еңбекке жарамды халықтың денсаулық жағдайы, еңбекке жарамды халықтың кәсіби білімі және санаттық дайындығы. Яғни сандық құрамы, сандық мәліметтер берсе, сапалық құрамы халықтың денсаулығы және білімі жайында мәліметтерді береді екен. Енді қазір біз осы сандық сапалық құрам бойынша тірек сөздер стратегиясын пайдаланып, қазір топтық жұмыс жасаймыз. Бұл жерде түсіндіріп кетейін. Яғни 3 топқа мына жерде тірек сөздер берілген. Алдарыңызда тұрған оқулықтың мәтінін пайдаланып, осы тірек сөздермен постер сызасыздар. Мына тірек сөздердің барлығы қамтылу керек. Және нақты мәліметтер беру қажетсіздер. Оқулық мәтінін пайдаланасыздар. Одан кейін қосымша мен мына жерде сызбалар мәтіндер береді. Бірінші топпын сіздерге еңбек ресурсы 1663 деген. Осы тірек сөздердің барлығын қолдану қажет. бөлінеді. Олар әйел адамдар және ер адамдар. Ер адамдар жұмысты 16 жастан 63 жасқа дейін атқарады, ал әйел адамдар 16 жастан 58 жасқа дейін атқарады.
1964 жылы туылған әйел адамдар 2027 жылға дейін 63 жасқа дейін еңбек ете алады. Және де еңбекке қабілетсіз адамдардың саны 3,9 миллион адамдар саны құрайды. Оларға студенттер, оқушылар және зейнеткерлер жатады. Ал еңбекке қабілетті адамдардың саны 9,1 миллионды құрайды. Және бұларға